Сәлеметсіңдер ме, достар? Қалдарың қалай? Біз қазір ғажайып өлкенің сырларын бірге ашатын боламыз. Сендер мейірімді бұғы ана жайлы аңызды білесіңдер ме? Мен сендерге осы аңызды айтып берейін. Ендеше назар салып, жақсылап тыңдайық. Ерте заманда Енесай өзенінің бойын бір халық мекендепті. Адамдар бір-бірімен бейбіт, тату-тәтті өмір сүреді. Бір күні елді кенеттен жау шабады. Бұл қырғыннан ешкім аман қалмайды. Тек кішкентай ұл мен қыз ғана орманға серуендеп кеткен екен. Олар келсе ауылдың орнында тек өртенген үйлерін күлі ғана қалыпты. Әке-шешесін таба алмайды. Жау әскерінің шаңын көріп, соңынан жүгіре жөнеледі. Әбден шаршағанда жаудың еліне келеді. Дұшпандар екеуін көріп, таң қалысады. Хан бір әйелді шақырып алады. Мына екі жетім ертең өлсе, өзімізге бәле болады. Сондықтан екеуін Енесайға батырып жіберу керек. Бұл істі саған тапсырамыз, дейді. Әйел екі баланы ішінен қатты аяп тұрады. Бірақ келіспеске амал жоқ еді. Хан, байқа, екеуін тірі қалдырып жүрме. Егер оларды босатсаң, басыңнан айырбасың, деп бұйырды. Олар өзеннің жағасына келеді. Әйел, қоспа ұмдар балаларым. Уа, қасиетті Енесай. Мына екі сәбиді өз құшағыңа ау дей бергенде бір бұғы шыға келеді. Азғада сабыр етші дана ел, күнәсіз сәбилерді өзенге итермей тұра тұр, деп жалынды. Әйел басында өз көзіне өзі сенбейді. Сен кімсің? Атамсың ба? Әлде мақұлықсың ба? Мен анамын, бұғы анамын. Жақында екі бірдей уағымнан айырылдым. Енді өзіме бала іздеп жүрмін. Мына екі сәбиді маған бер, мен асырап бағайын, деді бұл. Әйел жаудың қаһарынан қорқып. Олардың тірі екенін білсе, жау мені аямайды ғой, деді. Бұғы ана. О, дана ел, сен қам жеме. Мен бұларды алыс жерлерге, қайыр елдерге әкетемін. Аналық елімді төгіп өсіремін деп өте берді. Олай болса, екеуін алда бұл жерден тез кет. Әйтпесе қайырынсыз жау бәрімізді де өлтіруі мүмкін, деп ескертті әйел. Көп рахмет саған мейірімді әйел. Алаңдама еліңе қайта бер, деп бұл онымен қоштасты. Ал ол мен қызға, ен мен сендердің аналарың болдым. Қазір біз ыстық көл деген керемет көлге кетеміз, деді. Екеуінің қуанышы қойнына сыймады. Бұғы оларды арқасына мінгізіп жүйткіп, желіп отырдым. Талай көлден, талай шөлден, тау мен баудан өтті. Ақында үшеуі ыстық көлдің жағасына келеді. Бұғыз екеуін сол жерде бағы бөсіреді. Қыз бой жетіп, ол ер еткен соң бір-біріне үйленіп, сол көлді мекендейді. Өсіп өніп, ұрпағы да көбейеді. Қазіргі қырғыз жұрты солардан тараған екен. Мінекей құрметті достар, сөйтіп бұғы ананың арқасында тұтас халық өсіп өрбіген. Адам сияқты жан-жануардың да мейірімі шексіз. Олардың бізден күтетіні қамқорлық пен достық сезім. Табиғатты аялай білсек, біздің де ұрсымыз артады. Осыны
әз айым еске ұстайық жас ұландар. Ендіше мен сендермен қоштасамын, келесі жүздескенше сау болыңдар.